14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Батырлар жырынан бастап, қазақтың өткен тарихына көз жіберсең, үйір-үйір жылқысын айдап, ен даланы еркін жайлаған елдің салтанатына куә боласың. Қыз ұзатса, жасаумен көмкеретін, салтанатымен аттандыратын. Осы қыз жасауы біраз уақыт өз дәстүрінен жаңылып қалды. Ассалаумы ғалекім көрермен, бұл қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін қазақтың құрақ өнерін кәсіпке айналдырған жандар туралы айтатын боламыз. Кәсіптің түрі көп екен. Кәсіпкер атану үшін биік кеңселерде отыру міндетті емес екенін түсінді бәрі. Қазір бәрін қозғалыс шешетін заман. Өз үйіңде отырып ақ еңбектене берсең, түбінде көзге ілігер кәсіпкерге айналып шыға келесің. Мамандығым журналист, өзім КазГУ-дың журналистика факультетін бітірген, 2000 жылы сырттай оқыдым. Басында іштей тапсырғанмен сырттай бітірдім оқуды. Енді мамандығым мен аздап баспада жұмыс істедім де, бас кезінде Атамара баспасында. Содан кейін тұрмысқа шығып, бала тәрбиелеп, сонымен отбасында отырып қалдым біраз жылдар. Қазір өздеріңіз білесіздер, Алматыда балаларды мектепке апарып әкелу үшін де үйде бір адам отыру керек. Сөйтіп уақыттар өте-өте 10 жылда зырғып өте шығыпты. Иә, сөздің жаны бар. Қазақ болып туылған әр қыз келіншектің ине сабақтап кесте көмкеруге қабілеті болу керек шығар. Ата көрген, әже көргендер аз емес қой, болмаса үйірмелер де көп. Ғалия ханым үй шаруасындағы әйел. Енді оқиғасын тыңдаңыздар. Қытайдың кейбір заттары, Қырғызстанның кейбір заттарының енді арзан қол дүниелер болғандықтан сапасы аса жақсы емес, көңіл толмайды. Барлық алып келген заттарымызды қайтадан кішкентай машинкемен тігіп, жөндеп, түймелерін дұрыстап қадап, содан бастап ой келе бастады маған. Енді әудемейтін қазақ жоқ деген сияқты, іс тікпейтін, ине ұстамайтын қазақ әйелі болмайды ғой. Аса бір шебер болмасам да, сондай тігінге жақынмын. Содан кейін ой келе бастады. Әрбір қазақ той жасайды ғой, тойға бір Қытайдың дүниелерін алады, тойдан тобықтай деп елге тарақатып береді оны. Оның барлығы үйіне барған соң баласы, басқасы бір екі рет ұстағаннан кейін қоқысқа кетеді. Адамның ойына келген идея 24 сағаттың ішінде орындалмаса, кәсіп басталмады деген қағида бар бизнес әлемінде. Бірақ бұл біздің қазақтың келіндеріне арналмаған ау сірә. Қазаққа тән ұяңдықпен жылдап жоспар жасап жүріп қалатынымыз бар емес пе? Мынау кішкентай кеңістіктегі үш адам өздерінің жандары сүйетін кәсіппен айналысып отыр. Бұлай алып қарасаңыз, жалғыз адамның үні шықпас деген, содан не істеймінді? Сіңілім келді, Жеңіскүл деген қасыма көрші болып, одан көрші тәтем бар, Гүлфия тәтеміз. Сол үшеуіміз ақылдасып, сіздің қолыңыздан не келеді деп сөйтіп бастаған жайымыз бар осы әнел шағын цехын. Енді үлкен тапсырыстарымызда келіп жатыр, басын аздан бастап едік. Алла бұйыртса, жақсы да ары қарай дамимыз деген ниетіміз бар. Табысын есептеп көрейікші. Мысалдап, нақты сандармен сөйлеп көрсін. Көз жеткізу үшін, көк жиек кеңею үшін. Себебі бұл үй шаруасындағы әр нәзік жандыға байланысты кәсіп. Қолдан келтіруге болатын тірлік. Ең бастапқы кезде 15 мыңға барып барахолкадан 4 түрлі материал алып келдім. 1,5 метрден алып келдім де, содан кейін оны құрай бастадық біз. Одан біз 4 көрпеше шығардық. 2-2 бір-бір жастығымен 4 көрпеше, сонда ол 4 жастық 4 көрпе болды. Оған астар салдық, сонымен барлығы айналып келген кезде бір 50 мыңға барды. Соны біз саудалаған кезімізде кәдімгідей бізге сүтте 30-40 мың пайда түсті. Енді ол бастапқы айымызда 5 мыңдай электр энергиясын төледік. Сонда біздің шыққан шығынымыз 45-50 мың болды ғой. Оның үстінен біз 40 мыңдай пайда көрдік.
Әрине, бұл саладағы бейіктерде шетелден оқып-тоқып келген дизайнерлер жүрген арас, бірақ шетел көргендер қазақтың дәстүрінен алшақтай демес пе? Ал дәстүр мен тарихты алдай алмайсың, олар айналып келіп отырады. Ғалия ханыммен бірге жұмыс бастағандар өзінің көршілері. Алыстан қызметкер іздеп не керек, тату көршің болса. Біздің жасымыздағы 50-ден асқан адамдарға жұмыс табу қиын ғой. Мен өзі қолымнан онша тігінде келмейтін. Көмекші болам өстіп тігіндігіп кетем деген ойымда болған жоқ. Кейін бір-екі көрпеден бастап көмекші болып тігіп көрдік. Қазақ дәстүрі дамыған сайын осындай ұсыныстар көп болады деп ойлаймын. Осындай ұсыныстар көп болса, біздің де ісіміз алға жүреді. Жарнамасын жасауға Ғалияға балалары да көмектескен. Барлығы жүріп Инстаграм парақшасын ашып, сонда сынға түскен. Бұл салада бәсекелестік үлкен емес пе? Біз негізі Инстаграм парақшасын аштық, Құрақ көрпе Алматы деген. Сол Инстаграм желісінен бізге біраз тапсырыстар түсті. Содан кейін тойға өзіміз арнап тіккен мына кішкене қалташаларымызды тойға келген қаншама адамдардың қолына ұстатып жібердік, сый ретінде тойдан тауықтай деп. Сол арқылы да бізге тапсырыстар түсіп жатыр. Содан кейін туған туысымыз, құда жекжаттарымыз көп, қазақпыз ғой бәріміз. Бірінен бірі естіп, бірінен бірі көріп тапсырыстар келіп жатыр жақсы-жақсы. Бренд қалыптастыру бұл жолдағылардың бәрінің арманы. Бірақ ол шыңға тек алдыға нақты жоспарлар қойып, соны хан жарлығындай орындағандары ғана жететінін білесіз. Ең бастысы оюды меңгеру керек. Оюлар сөйлейді деген де естіп бедіңіз. Оюға үңіліп қарасаң, қазақтың дүниетанымын көресің. Ал оюға келетін болсақ, оюдың біз қошқар мүйіз, қос мүйіз, алқа деген оюларын алып жатырмыз әзірге. Бірақ енді әлі оюды зерттемей тұрып, оны әр нәрсеге жапсыра бергенде дұрыс емес. Өйткені кейбір бас киімдерге тағылатын оюлар жиекке, көрпешенің жиегіне жатпау керек. Жоғарда тұратын оюлар. Болмаса, көрпешеге, киіз текеметтерге жапсырылатын оюлар ол жоғары жаққа қарай бас киімге, кеудешеге шығып кетпеу керек. Сондықтан біз оюларға әзірге жай-жай қозғалып жатырмыз. Өйткені жақында ғана ашылғандықтан біз оны зерттемей, білмей жатып жапсырғанымыз дұрыс емес деп ойлаймын. Оның да өте бір өзінің етеден келе жатқан мағынасы, мәні бар дүниелер деп ойлаймын. Енді сіздің осындай шағын цехыңыз бар дейік, бірақ қалтаңызда ақша аз. Қанша шығын шығады бір айда, немесе қанша кіріс кіреді осы уақытта? Кейіпкердің сөзімен түсінейік. Енді қазіргі кезде жұмыс жоқ деген көп сылтаулар айтылып жатыр ғой. Әрбір қазақ келіншегіне айтарым. Үйде отырсаңыз да, баламен отырсаңыз да, бір машинка болса, базардан барып 4-5 метр материал алып келіп, соны құрап, 3-4 көрпеше шығарып, содан үстінен бір 15 мың теңге шығыныңыз шықса, 45 мың теңге жасауға болады. 3-4 көрпеше жастықтарымен қосылғанда 45 мың теңге жасап пайда табуға болады. Қолыңыздан келіп жатса, үйде отырып та іс жасау керек. Қазір деген әлеуметтік желі дамыған YouTube-тан, тағы да Instagram парақшаларын ашса, әр түрлі шеберлердік мастер-класстарын содан қарап отырып барлық нәрсені үйреніп, құлшынып, өзің ізденіп кетуіңе болады тар қарай. Әрине, мақсат үлкен. Мақсатсыз адам ормансыз бұлбұл емес пе? Жауынгердің генерал боламын дейтіні түсінікті. Сондықтан әр оюды көз майын тамызып отырып қолмен жасайтынын, оған әр моншақты қолмен қадайтынын, әр жіптің түйінін қолмен қосатынын, бұлды да қолмен қиятынын ерлік демей көріңіз. Ақшаңызға байланысты тапсырыс беру. Қандай материалдан қалайсыз? Материалдың бағасы өскен сайын, сапасы жақсы болған сайын, оның көрпешелердің барлық жастықтардың бағасы да өседі. Сол кезде адамдарға сапасын көрсетеміз. Ол адамдар адамның сеніміне кіріп, былайша айтқанда, соны ақтауға тырысамыз сол сенімі. Айтқымыз келгені осы еді. Аядай ғана бөлмеде отырып ақ, үлкен тапсырыстар алып жатқан жандарды көрсеттік, себебі жұмысын сапалы жасайды. Ал сапа қашанда табысқа жетелейді. Бұл кісі осындай жұмысқа бастасам деген ниетін білдірген кезде мен қолдай кеттім. Өйткені біз жақта әжемізден, анамыздан құрақ тігу, тігін тігу ол бала кезімізден бойымызға сіңдіріп үйретеді. Сондықтан менің қолымнан келетін өнер болғандықтан мен қолдай кеттім.
және қуанам, өйткені бұл хоббиім десем де болады. Осы уақытымда әрине келіп цехта жұмыс жасаймын, байынша мекемеде жаңағы жұмыс жасаймын ғой. Сондықтан да мен бұл кісінің жаңағы осындай еңбекқорлығына, осындай жұмыс бастап жатқанына өте қуандым. Өйткені үйде отырған әрбір ана өзі табыс тауып бала шағасына соның қызығын көрсеткісі келеді әрине. Келер апта жүз кәсіптің тағы біріне тоқталармыз. Ең бастысы құрақ көрпені жастанып, құш жастыққа бас қойып, оюлы сырмақта отыратын отбасылар көп болсын деп тілейік. Қазақта шебер көп болған, және олар өз өнерінің әдемі шығу үшін барын салған. Қазіргі қолөнер шеберлерінің деңгейі де өте мықты. Алды алыстарды мойындатып жатыр. Демек біздің ұлттық өнер жанданып келе жатыр деген сөз. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын ағайын, келесі кездескенше аман болайық.